Жамбыл облысының тәуелсіздік жылдарында жеткен жетістігі аз емес. Барлық салада серпінді жобалар жүзеге асты. Мәселен, соңғы 25 жылдың өзінде өнеркәсіп, сауда, құрылыс, ауыл шаруашылығы салалары 100,4%-дан өскен. Тұралап қалған талай кәсіпорынның тамырына қан жүгіріп, халықтың тұрмысы түзелді. Дініміз бен тіліміз, тарихымыз бен әдебиетіміз, жоғалғанымыз табылып, өшкеніміз жанданды. Қаламыздың тарихи Тараз атауын қайта алуының өзі тәуелсіздіктің бір жемісі. Ширек ғасырдағы тәуелсіздік шежіресін тілшіміз Нұрғиса хан айтып береді. Азаттықтың ақтаны, ата-бабалар армандаған асыл мұрат. Егемендігіміз есіктен енген тұста тоқырауға тап болдық. Алайда қашанда қанағатшылдықпен қарын тойғызған халқымыз қиын қыстау кезеңінен де аман шықты. 25 жыл ішінде облыстың жеткен жетістіктері мен алған асулары да жетерлік. Көптеген кәсіпорындар жұмысын қайта бастады. Қазір ақбақайдан алтынымыз, амангелдіден көгілдір отынымыз, қасфосфаттан сары фосфорымыз өзге елдерге тасымалдануда. Ал облыстың мәдени-рухани өміріндегі өзгерістер өз алдына бір төбе. Көне шаһар Тараз атауын қайтарып, 2000 жылдық мерейтойын тойлады. Кеше ғана Қазақ хандығының 550 жылдығын тойлауымыз да тәуелсіздік тартуы. Біз тәуелсіздік үшін бәріне дайын екенімізді көрсеттік. Бәрін жеңдік, сүрінсек те құламадық, құласақ та жыламадық дегенде біз соның бәрін артқа тастап, тәуелсіздіктің мен бүгінгі рахатына кенеліп отырған заман. Бұрын соңды болмаған қазіргідей Қазақстан еш уақытта бақытты бақуатты өмір сүрмеген. Біздің мақсатымыз айқын. Мақсаты айқын елдің болашағы жарқын. Қазақстанның рухани астанасы болып тұрған шаһарымыз күн санап аумағы өсіп келеді. Түрлі зәулім ғимараттар мен ескерткіштер бой көтерді. Соңғы жылдардың өзінде Тараз Арена спорт кешені, бірнеше жаңа ауруханалар, көне Тараз мұражайы, Керей Жәнібек монументі және тағы да басқа ғимараттар тұрғызылды. Сондай-ақ Қазақстандағы ең үлкен март ойын-сауық кешенінің құрылысы да қаламызға сән бермек. Тараз қаласында соңғы жылдары екі үлкен шағын ықшам мөлтек аудан бой көтерді. 12-ші, 13-ші, енді 14-15-ші салынады деп жатыр. Осының бәрі тәуелсіздіктің жемісі. Қаламызда жаңа өндірістермен бірге жаңа мәдени әлеуметтік нысандар бой көтерді. Осы Тараз қаласы 25 жыл ішінде кәдімгі белгілі облыстардың орталықтарының біреуі болды. Менімше қазіргі жастар Тараздың гүлденуіне үлестерін қосып қана емес, өздері шешініп кірісетініне мен күмәнім жоқ. Алдағы уақытта тәуелсіздіктің 25 жылдық мерейтойын жоғары дәрежеде өткізу мақсатында түрлі іс-шаралар жоспарлануда. Азаттықтың арқасында тарихымызды тазалап, жаңа уақыттың мақсат міндеттерін айқындап тұрған заманда барымызды бағамдап, жоғымызды түгелдеу тек өзіміздің қолымызда. Ахан Нұрғиса, Мұхаммед Әли Тілдабаев, 7-7 News.